Екінші есепті көрейік. Бізде екінші есепте не берілді? Сынның 5 дәрежесі алынған, сынның 4 дәрежесі, тағы да алынғанысы қосылған бір беріліпті. Онда бірге реттейік. Біріншіде екі мүшеде не оқсас балалар? Сынның 4 дәрежесі оқсас. Яғни сынның 4 дәрежесін жақшаны сыртына шығаратын болсақ, бірінші мүшеде не қалады балалар? Сынның 5 дәрежесі 4-теу кетіп қалды. 1-теу қалады. Ал сынның 4 дәрежесі алдына шығатын болса, орнына не қалады? 1 қалады, алынған 1. Ал енді келесі, 2 мүше қарайықшы, нені жіктейміз оқсау үшін? Минус таңбаны жіктесек, с алынған 1 өзгереді. Қараңыздаршы, екі минусы, минус-минус қосылған 1 болып шығады екен. Ал енді қарайық, с алынған 1-ді қайтеміз? Оқсас мүше, екеуіне с алынған 1-ді жақшаның сыртына шығарамыз. С алынған 1-ді жақшаның сыртына шығаратын болсақ, бірінші мүшеде не қалады балалар? Сының 4 дәрежесі. Ал біз жаңа айтқан с алынған 1 алдынан шығып кететін болса, орнында не қалады? 1 қалады. Алынған 1. Мына шығып кеткен с 4 қалды. Мына жерде с алынған 1-нің орнында 1 қалды. Бірақ бұл жауап бізде жауабымызда оқсамайды ғой. Дұрыс па? Онда тағы да реттеу жүргізетін боламыз. Қараңыздар. С алынған 1. Иә, мына жерде қысқаша коэффициент формуласына келу үшін 1-дің квадрат деп алуға болады. Бұл қандай формула болады? А квадрат алынған б квадрат. Ол бізде неге тең? А алынған б, а қосылған б. Яғни реттеп шықсақ, с квадрат алынған 1, с квадрат қосылған 1 болып жіктеледі. Неге? Өйткені мына сының 4 дәрежесі дегеніміз не? Сының квадратының квадраты. Иә? Сонда а квадрат алынған б квадрат. А алынған б, а қосылған б болып жіктеледі екен. Ал бұл жауабымызда жоқ. Онда одан артығы да жіктейміз. С алынған 1, с мына тағы да 1-дің квадрат деп алуға болады ғой. Онда қалай шығады? Жаңа формада көргенімізде. С алынған 1, с қосылған 1. Көрдіңіздер ме? А квадрат алынған квадрат, а алынған б, а қосылған б болады. Содан с квадрат қосылған 1. Енді қарайықшы. Оқсас мүшелерді реттеп қояйық. Бірінші не? С қосылған 1. Я мына да 1 дәреже, мына да 1 дәреже. Сонда с алынған 1-дің не болады? Квадраты. С квадрат қосылған 1 деген жауап шығады екен. Онда біз келесі есепке өтейік. Келесі есеп бізде 3-ші есеп. Иә, біз 3-ші есепте не берілген екен? Қарайық. X-тің 5 дәрежесі алынған X-тің 4 дәрежесі алынған 2X көп қосылған 2X квадрат. Иә, қосылған 2X квадрат қосылған 2X алынған 1. Енді оқсас мүшелер тағы да жіктеп көрейік. Бірі мен екінші мүшеде не ортақ балалар? X-тің 4 дәрежесі ортақ. Яғни X-тің 4 дәрежесін жақшаны сыртынан шығаратын болсақ не болады? Біріншіде X қалады, екіншіде не қалады 4 дәреже? 1 қалады. Я алдыңғы тақырып, алдыңғы есепті айтқанымыздай. Келесі екі мүшеде нені жіктейміз? Минус 2X-тің квадратын жіктейік. Сонда 2X квадрат кесе бірінші мүшеде не қалады? X қалады, екіншісі 2x квадрат кетіп қалды. Алынған 1 қалады. Енді бұл жерде неге алынған 1 қалады деп отырмыз? Себебі екеуіне минус таңбада алдына жіктеледі екен. Ал енді қате дұрысын тіктер үшін балалар не істейміз? Көбейтіп көреміз. Минус 2x квадратты x көбейсек, минус 2x-ін көбі, мына минус пен минус қайтеді? Қосу қазы береді, 2x көп шығады екен. Қосылған, x алынған 1-ді бір жақша қаласылайық. Енді үшеуінде де ортақтық бар ма? Қараңыздаршы. Үшеуінде де x алынған 1 ортақ. Оқсас мүшені жақшаны сыртына қайтеміз. Шығарамыз. X алынған 1-ді жақшаны сыртына шығаратын болсақ, не қалады екен? X-тің 4 дәрежесі қалады. Және не қалады екен? Минус 2X квадрат қалады. Және қосылған 1 қалады. Міне, надан X-тің 4 дәрежесі минус 2X квадрат 1 қалады екен. Ал қараңыздар, бұл жауап жоқ. Бірақ бұл жауап жоқ екен. Бірақ бұл жауап оның жерге қарайықшы. X-тің 4 дәрежесі алынған 2X квадрат қосылған 1 деген формулаға келіп тұр. Ол қандай формула білесіздер ме балалар? Яғни бізде x квадрат алынған 1-дің квадраты деген келіп тұр. А квадрат алынған 2аб қосу б квадрат. Ол қандай формула? А алынған бұның квадрат деген формулаға келіп тұр. Мысалы жазатын болсақ, а квадрат алынған 2аб қосылған б квадрат деп тұр, иә? Көрдіңіздер ме? Келіп тұр. Ол бізде а алынған бұның квадраты болып есептелінеді. Яғни мына x квадраттың квадраты ғой. Түсінді ме? Енді қарайық. Ал бұл жауабымыз да жауапқа әлі
толук жеткен жокпуз. Онда караңыздар, келесиз. Бу 1дин квадрат деп жазууга болот го. Яғни 1дин квадрат деп жазайык. Онда бул жерде не болот? x алынган 1 және x қосылған 1-ге жиктеледі. Міне, x квадрат алынған 1 дегеніміз x алынған 1 және x қосылған 1 болады. Енді жеке-жеке квадраттаймыз. Жеке-жеке квадраттаймыз. Onda x алынған 1 birincinin kvadratı x алынған 1-дің квадраты x қосылған 1-дің квадраты болады екен. Түсінді ме? Жеке-жеке квадраттадық. Енді қараңыз, бұл жерде 1 дәреже бар. Сонда неше болып кетеді? X алынған 1, x алынған 1. Сонда бізде x алынған 1-дің көбі x қосылған 1-дің квадраты болады. Екеуінің орнын алып жауабында ауысып тұр, көбейтіп алғанда ауыса берсе ешқандай мағынасы өзгермейді екен. Onda biz Allah bilirse 4-cü hesabke öt-ötün bolamız. x kvadrat qosılğan x alınğan 56. Bu bizde neçinci hesab? Jaŋa boyunca 9-cı hesab. Endi 10-cı hesab yazaq. Ekeuni salıştırıp tüsündirip bereyin. 10-cı hesab bizde 3x kvadrat alınğan 17x alınğan 6. Al qarayıqşı. Jiktew. Köbeytkişe jikteñiz degen eken. Көбейткішке жіктеген кезде біз жаңа бір тәсіл үйретейін сіздерге. Яғни, я көбейтуді жазамыз үлкен көбейтуді, я. Енді қараймыз. Бұл жерге x деп жазамын. Балалар, қараңыздар, x пен x-ті x жеткісін көбейткенде, міне x пен x-ті көбейткен кезде x квадрат шығу керек. Яғни x жеткісін көбейткенде жеткіс шығу керек. Ал 56 дейді, екеуін көбейткенде 56 шығу керек. 56 деген қандай сандардың көбейтіншісі 56 деген? Қандай санның көбейтіншісі 56 дегеніміз? Ол 56 дегеніміз 7 мен 8, 23 пен 25, 28 пен 2, 56 мен 1 деген сияқты сандардың көбейтіншісі. Онда мына жерге неден баса қояйық? 7 мен 8 қояйық. 7 мен 8 қарайықшы. Енді мен түсіндіріп қояйын. Бұл 7 мен 8 шықпаса, 28 пен 2-ні қоюға болады деген сияқты. Енді салыстырып қарайық. 2 шеткеуін көбейткенде, 2 шетке екеуін көбейткенде x квадрат шығу керек. Ал 2 шет 7 мен 8-ге өткенде 56 шығу керек. Түсінді болды ма? Ал енді қараңыздар. 7 мен 8-ді көбейт, 7 мен 2-ді көбейтем, 7x көрдіңіздер ма? Бұлай көбейтеміз. Екінші бұлай көбейтіп қосамыз. Сонда 8x екеуін қосындысынан 2 шығу керек. Бірақ екеуін қоссам неше x шығып кетеді балалар? 7-ге 8 15x маған x керек. Бірақ бұл жерде не болу керек? Минус болу керек. Минус 7x-ке 8-ді қоссам x. Онда 7-нің алдына минустан қояйын. Міне, екеуін көбейткенде минус 7x шығу керек. Екеуін көбейткенде 8x қосындысы x шығу керек. Қайталап бір рет айтайық. Шеткі 2 мүшені көбейткенде x квадрат шығу керек. 2 шеткіні көбейткенде минус 56 шығу керек. Минус 56 шықты ма? Екеуін көбейтем минус 7x. Екеуін көбейтем 8x. Минус 7x-ке 8x қосам не шығады? X шығады. Плюс x шығу керек. Я шығып тұр, я. Түсінді ма? Онда қараңыздар. Тағы айтайын, екеуін көбейтіп x квадрат, екеуін көбейтіп минус 56, минус 7x, екеуін көбейтіп 8x, қосындысынан x шығу керек шықты. Онда шықса, бұл жауап дұрыс болады да, екеуін бірге алатын боламыз. Қалай, не жерге жазып қояйын, онда жіктеледі екен, 2 салынған 7 мен, қандайға жіктеледі екен? 2 қосылған 8-ге жіктеледі екен. Түсінікті ма? Ал онда біз келесі есептерімізге өтейік. Алында келесі есебіз. 6 а квадрат 11-ші есепте болайық. 6 а квадрат қосылған а бы алынған 2 б квадрат. Ал 12-ші есебіз жазып алайық. 3 а квадрат қосылған 5 а бы алынған 2 б квадрат дейді. Көбейткішке жіктеңіздер деген екен. Бірге жіктейік. Ал қарайық. Біріншісі не деп аламыз? Бағанағы болу айтқанымыз ай. 6а дегеніміз 6а квадрат дегеніміз 3а мен 2а-ның көбейтіншісі. Немесе 6а мен а-ның көбейтіншісі. Жазып аламыз. 3а 2а. Енді 2б дегеніміз ше. Ол 2б квадрат дегеніміз 2б мен бұның квадраты. Көбейтейік қане көрейік. 2ін көбейтем 6а квадрат шығады. 2ін көбейтем 2б квадрат шығады. Енді былай көбейтеміз. 2ін көбейтем 4аб. 2 мен 2 өтсе 4аб. 2-ін көбейтем. Қосылған 3аб. Дұрыс па? Қоссақ 7, бірақ маған аб болу керек. Сондықтан 3абының алды не болу керек? Минус болу керек. 4абыдан 3абын алсам, қосылған аб шығу керек.
Al onda kaç yerge minus koyam? 3 abı çıkan kaysa? 3 abı çıkan mına minus koyam. Endi bir görek şu. 2 ön köbeytim 6 kvadrat. 2 ön köbeytim minus 2 bu kvadrat. 2 ön köbeytim. Al endi karayak. 2 ön köbeysem 4 abı. 2 ön köbeysem minus 3 abı. Kossam abı çıkama? Şıkadı. Onda bizde bu cevap durus degen söz. 2 ön birge, 2 ön birge aladık emiz. Yani 3 a kosulgan 2 bu. Yani 2 a alıngan bu bulup kededi eken. Kelesi esep. Ya. Cevap men çıktı. 2 orna olsa da mağanası köbeyti olacağı jakşı olgan den özgörmeydi. Ballar tüsüntü mü? İkinci esemize ne berdi? A alıngan bu kosulgan bir bölümünde a kvadrat alıngan a bu. Ya. Kosulgan a kosulgan b 2 a b yani jakşan ichinde ne bar eken bizde a b kvadrat alıngan a b yani kosulgan a b kvadrat kosulgan a b tüsüntü ma endi esiptewde biz baskıçka bölüp esiptek birinci jakşan ichi orundalat ekinci köbeytip orundasak üçüncü kosup orundalat birincisini esiptek. Bizde birincide ne berildi? Birinci baskışta. Yani A bölümde bana jakşan sırtına çıkaramız. Aldığı takırıp ötkende jiktew. Bana jakşan sırtına çıkartıp. Bana jakşan sırtına çıkartıp olsak B alıngan A boladı. Bana jakşan sırtına çıkardık. Kosulgan A bana jakşan sırtına çıkaramız. İkinci müşede. B kosulgan A. Yeni ne isteyimiz? Ortak bölüm gitedi. Ortak bölümümüzde ne? B B alıngan A, B kosulgan A. Birinci müşege, ortak bölümüne B, B alıngan B kosulgan A boldı. Ortak bölümüne, yani birinci müşege B kosulgan A jetpeydi eken. Körüngüzler mi? Ekinci müşege ne jetpeydi? B alıngan A. Köbeytek endi. A B kosulgan A kvadrat. Kosulgan A B alıngan A kvadrat. A kvadrat bin A kvadrat kıskaradı. Sonda birinciden ne şıktır biz? Üstünto 2 A B. Yani bölmüş çıktı. İkincisi. İkincisini oradayız. İkinci amal bir yeri köbeyti var degensiz. İkinci amal. İkincisi birinci yazamız. Ne var eken? A kosulgan B. 2 A'nı yazamız. Köbeyti. Bu yeri ne çıktı? Jana birinci. Bizden bizde A'ğa A'nı kossak. 2 A'ı çıktı. Jana ne çıktı? B. B alıngan A. B kosulgan A çıktı. Şimdi oksas müşelerin kıskartamız. 2 abı men 2 abı a kosulgan bu men bu kosulgan a. 2 onda razısı yok koy. Kıskara sonunda bu yerde ne çıktı? 1 bölümge b b alıngan a çıktı. Tüsünüp jatırsızlar mı? Onda 3-cü amal ötük. Bizde 3-cü amal. 1-ci yazamız. Yani a alıngan bu kosulgan 1. 1-ci amalda ne jiktemiz? 1-ci müşede. A'nı jakşan sırtına çıkarayık. A alıngan bu kosulgan. Kosulgan 2 ne ne çıktı mı ne? 1, B, B alıngan A çıktı. Ya, birinci müşe karakçı A alıngan B. B alıngan A. 2 oksamay kaldı. Onda buradan birinci, ikinci müşeden minus tamman jikteyim. 2 o aytet. Orun A usadı. Yani bulay bulad. A alıngan B. Kosulgan 1. A alıngan B. Kosulgan. Müncere minus tamman jikteydim bortu koy. Minus tamman jiktesek 2 o aytet. Orun ausat yani b a alıngan b 1. Şimdi ortak bölüm tabamız. Ortak bölümümüzde a b a alıngan b bolup çıkadı. A b a alıngan b. Gördünüz mü? Ortak bölümü 1 dey. Onda birinci müşege bizde ne gerek? Yani b gerek, ikinci müşege ne gerek? A gerek. Onda jeke jeke köbeytek. A b alıngan b kvadrat kosulgan b alıngan a. Түсініп астыздар ғой, иә? Енді қараңыздар. Бірінші мүшеден нені жіктеймін? Бұны жіктеймін. Бірінші екі мүшеден бұны жіктеймін. Я алымнан. Бұны жіктейтін болсақ, бізде а алынған б шығады. Енді минус таңба жіктеймін. Алдыңғы тақырыпта жіктеу үйреткенбіз. Көрдіңіздер ме? Минус таңбаны жіктейтін болсақ, а алынған б болып шығады. Көрдіңіздер ме? Минус а, минус минус қосылған б. Ал алымында а б, а алынған б жаза берейік. Енді қарайық. Екеуіне не ортақ? Екеуінде а алынған b ортак. A алынган b-ны жакшан сыртына чыгаратын болсак, A алынган b-ны жакшан сыртына чыгарсак, B алынган 1 чыгат. Мында B калат, бу жерде 1 калат. Энди карамыз. A B жана B-мыз калып калды бу жерде, иә? B.
Түсінді ма? Енді А бу, А алынған бу, А алынған бу мен А алынған бу, бу мен бумыз қысқартайық. Сонда не болады екен? Бұл жерде бу алынған бір бөлінген А деген жауап шығу керек екен бізде. Мына жерден бу қалған жоқ, мына жерден бу қалған жоқ. Кешіріңіздер, бұл жерде бу қалмайды себебі. Бу мына бу алынған бу дегенде бу алынған бір болды. Екеуі қысқарды, бұл жерде бу қысқармайды. Сонда не қалды? Бу алынған бір бөлінде А бу деген жауап шығады екен. Onda kelesi esepte durma balalar. Onda biz kelesi esepterge öteyik. Kelesi bizde 5-nji esebimizge öteyik. 5-nji esebimiz 5 pen 6-nı qatar yazıp alayınçı balalar sizlerge tüsündürüş üçin. 5-nji esep x'in kvadratı qosılğan 4 2 salınğan 2-nin kubu. Ya balalar tüsünüpsizler qoy. Jaq berisin qarap oturıñızlar. 2 alınğan x'in kubu 4 x 6-nji esep kelesi bizde. X kvadrat x alınğan 2-nin kvadratı alınğan 4 2 alınğan x-tin kvadratı. Bul iki esep ne üçin qatar yazıp atırım? Yağni birinci esepte küp derejede, ikinci esepte tağ derejede ayırma bola ma degen suraq. Onda ayırma bola ma deyitin bolsaq iki ortağa men sizlerge ne yazıp körsetein qazır. Bul jerde qarañızlarşı, bul küp derejede tağ derejede ayırma boladı. Yani bilay, 2 salıngan 3, 2'nin kubu, minus tanba jiktesek, minus tanba jiktesek, 2 alıngan 2'nin kubu bop jazıladı. Al tağ derejelerde onday bolmaydı. Misal, x alıngan 2'nin kvadratı men, 2 alıngan 2'nin kvadratı 2'u ten. Orın ausqa men mağanası jüp derejede özgermeydi. Jüp derejede degen ne? 2, 4, 6, 8. Misal 4 derejede bolsa da, x alıngan 2'nin 4 derejesi ten. 2 алынған 2-нің 4 дәрежесі минустан балдан шықпайды. Ал тағы дәрежелерде шыға береді. X алынған 2-нің 5 дәрежесі тең минус 2 алынған X-нің 5 дәрежесі. Яғни минустан ба алдына жіктеліп шыға береді. Тағы дәрежеде минустан ба алдына жіктеліп шыға береді. Жұп дәрежеде шықпайды. Мысалы, 8 айтайық. 2 X алынған 7-нің 6 дәрежесі. Оны жазуға болады. 7 алынған 2 X-нің 6 дәрежесі. Минустан ба жіктейім, бірақ алдына шықпайды жұп дәрежеде. Жақсы. Ал тағы дәрежеде 2x алынған 7-нің 7 дәрежесі десе, оның минус таңба алдына шығады. 7 алынған 2x-тің 7 дәрежесі. Яғни жіктегенде минус таңба алдына шығады. Бұл жерде не түсінетін болдық? Тағы дәреже болса, минус таңба жіктейтін болсақ, алдына шығады. Жұп дәрежеде шықпайды деген сөз. Ал онда осы есеп түсіндіріп көрейін қараңыздар. Біріншісі қандай дәреже? Тағы дәреже. Жазсақ, x квадрат қосылған 4, x алынған 2-нің көбі. 2-ден минус таңбаны жіктейім, орнына ауысады. Минус таңбаны жіктегенде орнына ауысқанда бұл жерде минус болады. Не үшін? Тағы дәреже болғанда минус таңба шығады екен. 2 алынған 2-нің кубы болады. 2 орнына ауысты, минус таңбадан шығады 2 куб. 4x. Түсінесіздер ма? Ал келесі 6-шы есепті салыстырып көрейікші. 2 квадрат 2 алынған 2-нің квадраты минус таңба тұра берсін. 2 орнына ауысқанда іштен кеде өзгермейді, минус таңбадан шықпайды. Себебі не үшін? Екеуі жай орын ауыса береді, өйткені жұп дәреже. Енді ортақ бөлім екеуі оқсады ма? Оқсады. X алынған 2-нің кубы. X квадрат қосылған 4 алынған 4x. Келісесіздер ма? Түсінді ғой алынған. Енді қарайық. X квадрат алынған 4x қосылған 4 деп екеуін орын ауыстырып жазсақ болады. X алынған 2-нің кубы. Ал алымы қандай формула? X квадрат алынған 4, x қос 4. Ол X алынған 2-нің квадраты деген сөз. X алынған 2-нің кубы. 2 қайтады қысқара, сонда 1 бөлінген X алынған 2 шығады екен. Келесі есеп. 6-шы есеп. X алынған 2-нің квадраты X квадрат алынған 4 болады. X квадрат алынған 4 қалай жіктеледі? X алынған 2 мен X қосылған 2-ге жіктеледі. X алынған 2-нің квадраты. Қысқарады біреу, сонда X қосылған 2 X алынған 2 деп шығатын болады. Түсінді ма? Onda biz kelesi esep kötüyük. Tağ derece mi, jüp derece mi ayırmasını bilip alınızlar. Berisin yazıp alayık balalar. Birinci esepte bizde ne berilgen? Ya balalar. Karağızlar. Birinci esep bizde. Tübrasında x kosulan 3, tübrasında y. Tübrasında x kosulan tübrasında y. Alıngan tübrasında x, alıngan tübrasında y. Tübrasında x қосылған tübrasında y-ның қанша дәрежесі дейді? -1 дәрежесі деп берілген екен.
Al. Tuburasında x kosulan tuburasında y. Al. Bölümde ne depti? 8 tuburasında y'den kubu dep berilgen eken. Al onda esebimiz şıxar yolun bastayıq. Birinci. Ya. Amal jaqsanın içinde orındaymız. Екінші амал көбейтуді орындайтын боламыз. Ал бізде бірінші амалға қарайық. Түбірасында x қосылған 3 түбірасында y, түбірасында x қосылған түбірасында y алынған. Минус 1 дәрежеде деген қайсына вәкілдік етеді, бала білесіздер ме? Түбірасында x қосылған түбірасында y-ге ғана вәкілдік етеді. Минус 1 дәреже болғанда бағана не деп айтып едік? Минус 1 дәреже болса, минус n дәреже болса, 1 бөлінген а-ның n дәрежесі деп жазылады дегенбіз. Tuğra sos diyaqtı. Tuğrasında 2 salıngan tuğrasında y. Kuvveti 1 bölüngen tuğrasında 2 kosulan tuğrasında y boladı. Yani tuğrasında 2 kosulan tuğrasında y'nin minus 1 derecesi degen söz. Alın desepte o da arıqara jürgüzük. Bir bizde birinci amal. Yani tuğrasında 2 kosulan tuğrasında y. Tuğrasında 2 kosulan 3 tuğrasında y. Alıngan. Tuğrasında 2 salınan tuğrasında y, tuğrasında 2 kosulan tuğrasında y görüngüzler qoy. Yani 1 degen san bar, alın men köbeytse, bölüm men köbeytledi, 1 men 1. Bäri bir çıxadı eken. Ortak bölüm oqsadı ma? Oqsadı ballar. Endi jazayıq. Tuğrasında 2 kosulan tuğrasında y ortak bölümü tuğrasında 2 kosulan 3 tuğrasında y alıngan tuğrasında 2 alın men aluğa aytadı. Qosulgan tuğrasında y boladı. Tübrasında x ben tübrasında x kıskaratın bolsa bizde ne şağıt eken bolar? Bol jerden şağıt eken bizden 4 tübrasında y. Yani 3 tübrasında y'e 2 tübrasında y kossa 4 tübrasında y. Tübrasında x kosulan tübrasında y. Tüsünüp jatırımız o ya? Endi qarağınızlar. Ekinci esep. Ekinci baskış. Birinci baskışta ne şıkta? Son jazamız. 4 tübrasında y, tübrasında x kosulan tübrasında y. Екінші басқышта бізде не бар екен? Міне, екінші көбейту. Түбірасында 2 қосылған түбірасында y, 8 я, 8 түбірасында y-дің кубы. Куб ішіне куб болып кіріп кетеді. Яғни, түбірасында y-дің кубы деген сөз. Е, куб дәреже түбір ішіндегі белгісінің дәрежесі болып кетеді екен. Екеуі қысқарады. 4 пен 8 қысқарады. Яғни, түбірасында y алымында bölümde bu yerde 2 kalat, 2. Al tübrasında y'nin kubu derecesi degen ne? Tübrasında y'nin kubu derecesi y, tübrasında y degen söz. Yani tübrasında y'nin kubu, y'nin kvadratı kubu y degen söz. Ol y, tübrasında y degen söz. Tübrasında y ve tübrasında y kıskarsa, bir bölümden 2 y degen cevap çıkart eken. Bu bizden birinci esemiz balar. Tüsünüktü boldı. Yani bir alıngan a kvadrat. Al bölümde ne yazdı? 1 kosulgan ax kvadratı alıngan. Körüp oturmuz ya mine? A kosulgan x'in kvadratı. A kosulgan x'in kvadratı. Köbeytu. Bizde x kosulgan x kvadrat alımında ne depti? Körüp oturmuz ya mine? 1 alıngan x. Endi rettew jürgüzeyik. 1 alıngan a kvadrat bölümün kalay rettim. A alıngan bu a kosulgan bu. Yani a kvadrat alıngan bu kvadrat degen formula. A'nın orunda 1 kosulgan a x, bunun orunda a kosulgan x tur. A kvadrat alıngan bu kvadrat olgan yazılar. A kosulga a alıngan bu a mine alıngan bu degende alınganı alıngan x boladı. A alıngan bu a bunu anın orunda tır. A kosulgan b bop jazladı eken. Köbeytu. X kosulgan x kvadrat 1 alıngan x. Tüsünüp jatırmız ba? Ya? Tüsünüp jatırmız. Endi onda qaraymız. Kelesine. 1 alıngan a kvadrat. Ya? Bul jerden nen jaqsan sırtına çıkaramız? Jiktew ketip atır. Bayka bastılar mı? 1 alıngan x tura bersin. Ne? Orna ustırıp alayık. Birinci. A x alıngan a. Alıngan x kosulgan 1. 2 ön 1'e yazı oldum. A x alıngan a minus x kosulgan 1. Birincisinden rettep yazı. Ekincisinde a x mine, kosulgan a 2 ön 1'e yazı oldum. Kosulgan x kosulgan 1. Köbeytu x alıngan x kosulgan x kvadrat 1 alıngan x.
Энди жиктеп тагы да баштайбыз. Бир алынган а квадрат. Алдыңгы биринчи сабакты үйрөнгөнүбүздөй, биринчи мүшөдөн эң жакшыны сыртына чыгарабыз, биринчи мүшө эки менен аны жакшыны сыртына чыгарабыз. А чыгарсак 2 салынган 1 болот. Экинчисинен эң жиктейбиз? Эки менен минус таңба жиктейбиз. 2 салынган 1 болот. Эмне? Жакшаны жаптым. Үлкөн жакша калып, кичине жакша эмес силерге түшүнүктүү болуу үчүн. Келесиде эң жиктеймин? А. Аны жиктесем Yani, anjik desem. X kosulgan 1 boladı. Bu yerden anjik dedim x kosulgan 1. Ekeun jay jaqsha qalıp qoyasılan x kosulgan 1. Sizlerge tüsüntüp olsun, ülken jaqsha qalıp tüsündürüp atırmın. Köbeytü x jaqsha sırdan çıkarsak 1 kosulgan x boladı. Gene x jaqsha sırdan çıkarsak 1 alıngan x. Endi mına yaqqa kiretip jürgizdik. İ ömjerge jürgizebilek jaraydı. X alıngan 1-di jaqsha sırdan çıkaramın. Ekeune x alıngan 1 qanday? Ortak. X алынган 1, экөөн жакшан сырдан чыгарсам, бул жерде эмне калат? Биринчисинде эмне калат? Биринчисинде эмне калат? X алынган 1 жакшанын сыртына чыгарсам, биринчисинде а калат, экинчисинде 1 калат, алынган 1. 1 алынган а, 1 алынган а квадрат. 1 кошулган а болуп таркайсасын. Эмне 1 алынган а квадрат. Бул жерде эмне жакшан сырдан чыгарам? X кошулган 1-ди жакшан сыртына чыгарайын, экөөнү ортак кой эмне? Бул жерде а калат, бул жерде 1 калат. A kosulgan 1 x 1 kosulgan x 1 alıngan x. Endi kıskaratındar var mı? Zertey berik. A kosulgan 1 men A kosulgan 1 kıskarat. 1 kosulgan x men x kosulgan 1 ekeu kıskarat. Dırs pa? Kalganı rettew jürgizip alayık. Kalgandan rettew jürgizip alayık. Endi rettew jürgizip alatın basaq. Alımda ne kaldı? 1 alıngan A kaldı. Dırs pa? Alında bir alıngana jäne x kaldı. Bölümdeş. Bölümde x alıngan 1. A alıngan 1. Bir alıngan x kaldı. Tüsünüp atsızmız go ya bolar. Endi qara. Mına adam minus tamba jiktedi. Minus tamba jiktesem a alıngan 1 x bolat. A birinci yazıladı. Minus tamba jiktedi. Ekincisinde x alıngan 1 öz durustur. A alıngan 1 öz durustur. Ne jerden? Üçüncüden. Минус таңбаны жиктейм, алдына чыгады. Минус таңба 2 болуп айтат. Минус таңбаны жиктедим. Алдына чыкканда 2 болуп айтат. Минус таңба жиктедим. Алдына 2 чыкканда орнуна болсат x алынган 1 болот. Кара. A алынган 1 менен A алынган 1 кайтат. Кыскарат. 2 минус кайтат. Бир-бирин жоёт да. Оң сан көзгөрөт. X алынган 1 нече бар? 2 бар. X алынган 1 квадраты болуп жазылат экен. Алдынчы эсепте берилгени A квадрат A алынган B, A алынган C, келесинде кошулган B квадрат, B алынган C, B алынган A, B алынган C, B алынган A. Келесиси C квадрат бизде берилгенин жазып алайык. Яғни көріп отқанымыздай C алынган A, C алынган B. Я? Bizge örnekti ıkşamdağınız dedi. Örnekti ıkşamdağınız. Al onda kelesi örnekti ıkşamdağda. Birinci bizde bas harfler kanday. Birinci jazılığı kerek. Ya A, B, S'dı degende A, B, S'lar birinci jazılığı. Yani A kvadrat. A alıngan B. A alıngan S. Kosulgan. Karabotkanımızday. B alıngan S. Dürüst jazılgan. Bırak. Bu alıngan emes, A alıngan B bolu kerek, bäri oksaw kerek. Minus tambanı jiktemin. Mına jerde minus tambanı jiktegende aldım jer ne bolat bizde? Minus kozgeret da A alıngan B bolat. Ekeu kayta deket, orun ausqanda minus tamba kayta barat? Aldına barat. B kvadrat. Endi karayık. Mına jerden kelesi müşedin. Ekeune minus tamba jiktemin. Minus S kvadrat A alıngan S'a özgeret. Minus tamba olan deke orun ausadı. Minus tamban aldığına çıktı. Kelesinde daha da minus tamban çıktıyım. Sonra bu kaytadan ne özgürüldü? Kosuğa özgürüldü. 2 minus çıktı yaptır. Birinci minus çıktı geldi. Minus oldu. Ekinci de minus çıktı da. Eke oğanday 10 tambağa özgürüldü. Barlığı dur yazıldı mı? Yazıldı. Onda ne istiyemiz? Ortak bölümü keltiremiz. Ortak bölümü bizde A alıngan B, B alıngan S, A alıngan S degen ortak bölümü var. A alıngan B var, A alıngan S var mı ne? Ne yok? B alıngan S yok. Bu жерге b алынган сын жазамыз. Келесисе a алынган b бар, b алынган с бар, a алынган сын жазамыз. Келесиге a алынган с бар, b алынган с бар, не барабыз?
A алынған баны жазады екеміз. Түсінді ма? Енді қарайықшы. Ортақ бөлімін жазық бойдық, енді жеке-жеке көбейтейік. A квадрат бо алынған A квадратсы. Түсініп отырмыз ғой, иә? Енді қарайық. Келесіден алынған B квадрат A міне. Минус мен минус қосылған B квадрат C шығады екен. Көрдіңіздер ме міне? Иә? Бұл жер қосылған бұл келесі. Келесі. Қосылған C квадрат A алынған C квадрат B. Енді бұл жерді біліп алдық. Енді оқсас мүшелерді біріктіріп шығарып отырсамыз. Қараңыз, мына жерден не оқсайды екеуінде? A-ның жақшан сыртына шығаруға мүмкіндік бар. Тағы қайсында мүмкіндік бар? A квадрат алынған B-ға. Е, тағы да қандай мүмкіндік бар? B квадрат алынған C болуы мүмкін. Мүмкін бұл жерден C квадрат алынған B келмейді. Так, екеуінен нен шығаруға болады? A-ны шығаруға болады. Ал шығарайық. Екеуінен A-сы квадрат пен B-сы A-сы квадрат пен C квадраттан. A алынған B шығу керек қой. Барлығынан A алынған B шығатындай жасайық. A алынған B шығатындай екеуі мына жерде A алынған B шығып тұр. Бұл жерден өзгертіп көрейік. Онда A алынған B шығу үшін так бұл жерден жіктесек, A квадрат жіктесек, C квадрат жіктесек, я, екеуін шығады. Екеуін алайық. Бірінші, алайық A квадрат B, екеуін бірге алайық. Алынған B квадрат A. Түсініп отырмыз ғой, екеуін бірге алайық. Екеуін бірге алайық. Жазайық, екеуін бірге алатын болсақ, бұл жерден не шығады екен? Минус A квадрат C, міне, қосылған B квадрат C, қосылған C квадрат A, алынған C квадрат B. A алынған B, B алынған C, A алынған C. Түсініп отырмыз ба? Екеуінен нені жақсан сыртына шығарамыз балалар? Екеуінен A-ны жақсан сыртына шығарайық. A, B жақсан сыртына шығаратын болсақ, A-ны. Біріншісінен A қалады, екіншісінен B қалады. A алынған B қалады. Келісесіз ба? Міне, A-ны екіншісінен нені жіктейін? Минус минус C-ны жіктейін. Сонда A квадрат алынған B квадрат қалады, балалар. Түсініп отырмыз ба? Минус C-ны жіктедім. A квадрат, B квадрат. Яғни қараңыз. Екеуін көрсе, минус A C квадрат, мына минус мен минус қосу, B квадрат шығады. Келесіден, C квадрат жақсан сыртына шығарайын, C квадрат. A алынған B шығады екен, балалар. Түсінбастар ма? Енді қарайық. A алынған B, B алынған C, A алынған C. Енді мынаны ашамыз. Қарайық. A B, A алынған B, алынған C. Бұл қалай ашылады? A алынған B, не? A қосылған B. Қосылған C квадрат A алынған B. Бөлімінде A алынған B, B алынған C, A алынған C шығады. Енді оқсасын жақсан сыртына шығарып жүрдік. Оқсасы қайсы? Оқсасы бізде A алынған B. Бәріне ортақ. A алынған B-ны жақсан сыртына шығарсақ, бұл жерде не қалады екен? A B қалады. Келісесіздер ма? Мына жерде A алынған B келсе, міне A қосылған B мен C қалады көбейтілсе. Минус А-сы екеу көбейтілсе, минус Б-сы қалады, және бұл жерден С квадрат қалады екен. Сонда А алынған Б, Б алынған С. А алынған Б мен А алынған Б-ға айтады. Қысқарады. Түсініп отырмыз ба? Енді бұл жерден тағы да жіктеуге болады. Нені жіктеуге болады? Бұл жерден екіншіден. Мына жерге Б-ны жіктеуге болады екеуінен. Б-ны жіктесек не болады? Ай, Б-ны жіктесек деймін. А-ны жіктесек. Екеуіне A ортақ, көрдіңіздер ма? Мынау қысқарып кетті. Екеуіне A ортақ. A-ны жіктейтін болсақ, B алынған C шығады міне мынадан. Екіншісінен минус C-ны жіктейін. Минус C-ны жіктесем, B алынған C шығады. Көрейік. Екеуін көбейтсем, минус B-C, минус мен минус C квадрат шығады. Түсініп отырсыз ба? Ал жазамыз алымында. B алынған C қалды, A алынған C қалды. Енді B алынған C екеуіне қандай? Ортақ. B алынған C-ны не істеймін? Жақсаның сыртына шығарам. Екеуіне B алынған C ортақ. B алынған C, B алынған C. Сонда A алынған C шығады екен. B алынған C, A алынған C қысқарады. Сонда бізде 1 деген жауап шығады екен. Көрдіңіздер ме? Ең соңында 1 деген жауап шықты. Бұл бізде 6-шы есеп. Кішкене келесі бізде қараңыздар. 1 алынған түп арасында 3 қосылған 2 алынған түп арасында 3 деп берілген екен. Бұл бізде 4-ші есебіміз. Иә? Енді салыстырамыз. Біріншісі қандай сан? Оң сан ба, теріс сан ба? Қалай салыстыратын болдық? Яғни бірінші
Üstüne salıştırıp көрейік. 1 алынған түбір астының үштен 1.7 шығады. Қандай сан деген сөз? Минус 0.7, яғни теріс сан деген сөз. Түсінді ме? Немесе квадраттап көрсеңіздер де болады. 1 алынған 1-дің квадраты 1, түбір астының үштен шығады. 1-ден 3 алсақ, минус 2. Яғни қандай сан? Теріс сан. Теріс сан болса онда не істейді? Алдына минуспен жазылады екен. Көрдіңіздер ме? Алдына минуспен жазылады. Қосылған. Екіншісін айырайықшы, қандай сан деп ойлайсыздар? Оң сан. Себебі 2 алынған түбір астының үштен 1.7 шығады. 2-ден 1.7-ні алсақ, түбір астының үштен 1.7 шығады. Түбірден шығарып көрсеңіздер, жоқтықпен. Сонда 0.3 деген қандай сан екен? Оң сан. Келісесіздер ғой. Немесе бұны айырудың әдісі квадраттап көрсеңіздер де болады деп айтқанбыз. Қалай квадраттап көрейік? Мысалы, 2-нің квадраты 4, түбір астының үштен квадраты 3 шығады. 4-тен 3 алсақ не шығады? 1 деген сан шығады. Қандай сан? Оң сан. Оң сан болса не істейді? Өзі шығады. 2 алынған түбір астында 3 өзі шығады екен. Енді не істейміз? Жақшаның ішін ашамыз. Минус 1 қосылған түбір астында 3 қосылған 2 алынған түбір астында 3 қысқарады екен. Сонда 1 деген жауап болады. Ал сіздердің шығаруларыңыз бойынша былай шығарып қоясыздар. Сіздердің көп балалардың қателесетіні 1 алынған түбір астында 3 қосылған 2 алынған түбір астында 3. Шығара салады 1 алынған түбір астында 3 қосылған 2 алынған түбір астында 3 деп шығарады. 3 алынған 2 түбір астында 3 дейді. Бұл жауап 5 жауаптың ішінде бар. Бірақ қате жауап. Дұрысы 1 болу керек. Сонда модельдің іші оң сан ба, теріс сан ба не істеу керек екенбіз? Айыру керек екенбіз. 2 алынған түбір астында 5 алынған 3 алынған түбір астында 5 деп берілген екен. Енді салыстырып көрейікші. 2 алынған түбір астында 5 деген қандай сан? Теріс сан. Неге? 2-нің квадраты 4, түбір астында 5-ін көріп 5, сонда минус 1 шығады. Яғни бұл жерде теріс сан деген сөз. Немесе, бұл жер бүйтіп айырған, немесе 2 алынған түбір астында 5 шығады. Түбір астында 5-тен 2.1 шығады. Яғни минус 0.1 шығады. Қандай сан екен? Теріс сан. Ал енді екіншісін айырып көрейікші. Екіншісі оң сан. 3 алынған түбір астында 5-тен 2.1 шығады. Сонда 0.9 деген сан шығады екен. Оң сан. Немесе квадраттап көрейік. 3-тің квадраты 9. Түбір астында 5-тен не шығады? 5. 9-дан 5 тастасақ, яғни 4 қандай сан екен? Оң сан. Теріс сан болса, яғни модельдің іші теріс сан болса, алдына минуспен жазылады. Минус 2 алынған түбір астында 5. Алынған. Яғни бұның модельдің іші оң сан. Оң сан болғанда өзі жазылады. Алдына минус өзі тұра береді. Егер де бұның іші теріс сан болғанда, мына теріс пен теріс қандай болып кетуші еді? Оң болып кетуші еді. Бірақ бұл жерде модельдің іші оң сан. Модельдің іші оң сан болғаннан кейін өзі жазылады. Дұрыс па міне? Мына алдындағы минус өз алдында тұрған минус. Мынаның ішінен ештеңе шыққан жоқ деген сөз. Ал енді жаза бастайық. Минус 2 қосылған түбір астында 5. Не 2 минус қосылған? Алынған түбір астында үш алдымен алуға айтады, қосылған түбір астында 5. Яғни түбір астында 5-ті түбір астында 5-ке қосатын болсақ, я минус 2-ке минус 3-ті қосатын болсақ, минус 5. Түбір астында 5-ке түбір астында 5 болсаң, 2 түбір астында 5 деген жауап шығады. Немесе 2 түбір астында 5 алынған 5 деген жауаптар болады екен. Онда біз келесі есепке өтейік. Келесі 8-ші есепті де көрейік. 8-ші есеп бізде 5 алынған түбір астында 31, қосылған 5 қосылған түбір астында 31. Қандай сан екенін айырамыз. Қандай сан біріншісі? Теріс сан. Себебі квадраттап көресіздер. 5-тің квадраты 25 алынған 31. Квадратын 31 шығады. Яғни минустан шығады. Теріс екенін білдік. 25-тен 31 алдық. Теріс. Бұл квадраттап алып, теріс оң ғана айыру үшін ғана керек. Басқаға түк те керек емес. Бұлай есептеу қате негізі. Түсініп отырсыздар ма? Тек оң терісін айыру үшін ғана керек бізге оң айтасың. Ал оны өйтпейміз десеңіздер, түбір астында 31-ді шығарасыздар. 5 алынған түбір астында 31-ден 5.6 шығады. 5-тен 5.6-ны алатын болсақ, минус 0.6. Яғни теріс сан. Теріс сан болса алдынан минуспен жазылады. 5 алынған түбір астында 31. Бұл жерде қандай сан? Оң сан. Қосу болғаннан 5 қосылған түбір астында 31. Яғни оң сан. Оң сан мен оң сан. Оң сан болады да, 5 қосылған түбір астында 31 болады екен. Енді жақшаның ішін аша бастаймыз. Яғни минус 5 қосылған түбір астында 31. Ал қосылған 5 қосылған түбір астында 31. Ал бұл жерде 5 пен 5 қайтеді бізде? Қысқарады екен, сонда шығады екен. 2 түбір астында 31 деген жауап шығады. Түсінікті болды ма? Онда біз келесі. 2-ге тең немесе 2-ден үлкен депті. Ал бізге бұл есептеңіз депті. Эпат 2 тең 2 қосылған 2, қосылған 7, алынған 2 депті.
2'si 2'ye teng emese 2'den үлкен деп тұр. Бұл бізде 11-ші есеп шарты. 2-ні беріп көруге болады, 2'ден үлкен санды да беріп көр дейді. 2-ні беріп көрейікші, 2-ке 2-ні қоссам қандай сан? Я бұл жер алу алу. Мен жерде қосу деп жазып кеттім, міне көрдіңіз бе? Алу болады. 2-ні беріп көрейік. 2-ні берсек 2'ден 2-ні алсақ қанша болады? 0 болады. 2'ден 2-ні алсақ қараңыздар. 2-ні қойдым, 2-ке тең емес 2 деп тұр ғой. 2-ні қойдым, 0 шықты. 2'den үлкен қандай сан бар? 2'den 2 үлкен дейді. Қандай сан бар? 3 бар. 3-ті қойып көрейік. 3'ten 2-ні алсам 1 сан. Қандай сан екен? Оң сан екен. Оң терісін айырсақ болды. Епатикас. Оң сан болғаннан кейін өзі жазылады. Қосылған 7 алынған x. X пен x қайтады. Қысқарады. Сонда не шығады? -2-ге 7-ні қоссам 5 деген сан шығады екен. Түсіндікті ма? Біріншісі қандай түбір? Қараңыздаршы. Бірінші есепті жазып алайын. Түбір астында, яғни бізге берілген, көрмесіздер ғой міне. 2 алынған түбір астында 5-тің квадраты жұп түбір деген сөз. Иә, қосылған 3 алынған түбір астында 5-тің квадраты. Қандай түбірлер балалар? Бұл жұп түбір. Жұп түбір болса не істейміз? Біріншісіне келеді. Жұп түбір болса міндетті түрде модельді аламыз. Қарайық. Модель ішінде 2 алынған түбір астында 5. Өйткені бұл жерде жасырын 2 болады, жасырын. Қосылған модельге аламыз 3 алынған түбір астында 5. Ал бұл қай тақырыпқа келді? Біз алдыңғы 4-ші сабақта өткен тақырыпқа келді. Бітті, түбірден шығардық. Енді оң терісін айырамыз. 2 алынған түбір астында 5 деген қандай сан? Теріс сан. Неге? 2 алынған түбір астында 5-тің квадратынан 5 шығады. Яғни 2-нің квадратынан не шығады? 4 шығады. 4 алынған 5 деген қандай? Теріс сан. Немесе 2 алынған түбір астында 5 деген 2.1 шығады. Минус 0.1 шығады. Теріс сан деген сөз. Яғни біріншісі қандай сан екен, онда айырдық. Біріншісі бізде теріс сан. Екіншісіне келейік. 3 алынған 2.1 0.9 қандай сан шығады? Оң сан. Біріншісі қандай сан? Теріс сан модельдің ішінде екіншісі оң сан болды. Теріс сан болса не демек? Алдыңғы тақырыпта. Алдына минуспен жазылады дедік. Минус 2 алынған түбір астында 5. Қосу мен қосу оң сан ғой, өзі жазылады да 3 алынған түбір астында 5 болады. Енді есептейміз. Алынған 2 қосылған түбір астында 5. Енді минуспен көріп жатырмыз. Қосылған 3 алынған түбір астында 5. Түбір астында 5 пен түбір астында 5 қысқаратын болса 1 деген жауап. 4 дәреже деген қандай дәреже? Жоп дәреже. Яғни 2 алынған түбір астында 5 біріншіге кетіп отыр ғой, барлығы бірінші. 4 дәреже алынған 3 қосылған түбір астында 5 4 дәреже деп берілді ау деймін, иә? Көріп отырсыздар ғой, иә? 2 алынған түбір астында 5-тің 4 дәреже, 3 қосылған түбір астында 5-тің 4 дәреже. 4 дәреже болса ол қайтсаң жұп дәреженің орнына 2 берілді деген. Жұп дәреже болса міндетті түрде неге аламыз? Модельге аламыз. А 2 алынған түбір астында 5 алынған 3 қосылған түбір астында 5. Түсініп отырмыз ба? Енді оң теріс санды айырамыз. 2 алынған түбір астында 5 деген қандай сан? Теріс сан. Неге? Себебі 2 алынған түбір астында 5-тен 2.1 шығады, минус 0.1 шығады. Немесе квадраттайсың. 2-нің квадраты 4, алынған 5. Теріс сан шығады екен. Онда теріс. Келесі 3 қосылған түбір астында 5 деген оң сан. 3 қосылған түбір астында 5 деген жаңа айттық 2.1, сонда 5.1 деген сан шығады, оң сан екен. Түсінді ма? Теріс сан болса не істейді? Алдынан минуспен жазылады. Минус 2 алынған түбір астында 5, алу мен қосу не болады? Минус 3 қосылған түбір астында 5. Мынау минус, мынадан шыққан жоқ. Мынау оң сан алдында теріс болған, оң мен теріс теріс болып кетті. Минус 2 қосылған түбір астында 5, алынған 3 алынған түбір астында 5. Минус 3-ке минус түбір астында 5-тер қысқарады. Минус 2-ке минус 3-ті қоссақ, минус 5 деген жауап шығады екен. Жазайық. Бізге не берді балалар, көріп отырмыз ғой, иә? 3. 2 алынған түбір астында 3-тің 3 дәрежесі. Түбір астында 3 емес, түбір астында 5, иә, бізде берілген. Түбір астында 5. Алынған қосылған, иә, бізде берілген. Көп түбір астында 3 алынған түбір астында 5-тің көбі дейді. Түсініп отырмыз ба? Ал бұл жерде қандай дәреже? 3, 3, тағы дәреже. Енің орнына 1-ді берді, 1-ге 2-ні қоссаң 3. Қандай дәреже? Тағы дәреже мынау. Мынау формула тағы дәрежеге, тақ. Мынау бізде жұп. Жұп дәрежеге. Қарайықшы, тақ дәреже, тақ. Тақ дәрежеде
Несилгеміз өз шығап өткен, жай жақсы қаламыз. Міне, тақ дәрежеде өз шығады. Екі алынған түбірасында 5 деп жаза саламыз қосылған. Үш алынған түбірасында 5 деп жаза саламыз. Үйткені өзі шығады, өзі шығады екен. Түсініп отырмыз ғой. Ешқандай модель алмаймыз. Тақ дәрежеде ешқандай модель алмаймыз. Жай жақсы қарасамыз. Екі алынған түбірасында 5, үш алынған түбірасында 5. 2-ге 3-ті қоссақшы. 5 алынған 2 түбірасында 5 деген жауап шығады екен балалар түсіндіме. Иә, жазып алайық. Көп дәрежелі депті, бұл көп 27 депті. Қандай дәреже? Тақ па, жұпа бірінші айтамыз. Иә, тақ дәреже. Онда жаза береміз. Бұл бөлінген 3-тің көбі. Яғни, бұл бөлінген 3 шығады болды. Бұның 0-ден үлкен болуы, 0-ден кіші болуы ешқандайға әсер етпейді. Бұл жауабымыз. 12-ші деп. 12-ші деп жұп дәреже міндетті түрде әсер етеді. 4 дәреже, А-ның 4 дәрежесі 81. Ал бізде А 0-ден кіші деген екен. Онда қарайық. Түбір астында А 3-тің 4 дәрежесі, иә? 81 деген 3-тің 4 дәрежесі. 4 дәреже модель қаламыз А бөлінген 3. А қандай сан? 0-ден кіші десе қандай сан? Теріс сан. А минус, онда минус А бөлінген 3 болып жазады. Келесі. 13-ші есебіміз. Бізге берілген жазып алайық. 4 дәреже берілген екен, иә? 4 дәреже, А-ның 4 дәрежесі 16. 81 деп берілген екен. Яғни қарайық, 81. Бұл қандай дәреже бізде? Бұл бізде жұп дәреже. А 0-ден үлкен екен. Жұп дәреже болғанда неге алу керек? Міндетті түрде модель алатынбыз, иә? Жазайық. 4 дәреже А бөлінген 3-тің 4 дәрежесі. Яғни модель ішінде А бөлінген 3 деп жазамыз, иә? Жұп дәреже болғанда міндетті түрде модельге аламыз. Енді қараңыздар. А 0-ден үлкен десе, бұл қандай деген сөз? Оң сан деген сөз. 0-ден үлкен деген оң сан. Онда А бөлінген 3-тің өзі шығады екен. Бұл бізде 19-ші есепте бізде не бар? 1 бөлінген А квадрат па екен. Ерасадан құру үшін не істеймін? Көп түбір астында А Б квадратты берем. Мынада бір дәреже бар. 1-ге 2-ні қоссаң 3, 1-ге дәреже бар, 2-ні қоссаң 3 шығу үшін. 3 А Б квадрат, 2 бір түбір астына жазады. А квадрат па. Бұл А Б квадрат болып жазылады. Көп түбірасында А, Б квадрат. Көбейту болғанда дәрежелер не істейді? Қосылады. Көп түбірасында А 3, 2-ге 1 қосса 3, Б 1-ге 2-ні қосса Б 3. Көп түбірасында А 3, Б 3 болады екен. Түсінікті болды ма? Енді Б 3 емес, А, Б квадрат. Алдым өзі жазады ғой міне. Квадрат. Сонда көп түбірасында А, Б квадрат. Алдында А, Б болып шығып кетеді екен. Түсінікті ма? Онда біз келесі есепке. Есепте бізде берілген 1 бөлінген 3 түбірасында 2 алынған 4 алынған 3 түбірасында 2 қосылған 4 1. Енді біз жеке-жеке ерасадан құтылсақ болады. Жеке-жеке. Немесе ортақ бөлімге келтіріп шығаруға болады. Біз ерасадан құтылып үйреніп жатқан оны жеке-жеке құтылдырайық. Себебі сіздер ерасадан құтылу жолдарында үйреніңіздер. Бірінші есепті қараңыздар. 3 түбірасында 2-ші есепте алынған 4 1-ші мүшесінде. Алу болса не береміз дедім жаңа. Алмен болсын не қосу беру керек. 3 түбірасындағы қосылған 4. 3 түбірасындағы қосылған 4 көрдіңіздер ма? Бөлімінде алу болды, а алынған ба? Не бердім? А қосылған ба не бердім? Бірінші мүшеге. Аламыз 3 түбірасындағы қосылған 4-тен 1. Екінші мүшеге не береміз? Екінші мүшеге. Яғни қосу тұр. Қосу болса онда біз алуын береміз. 3 түбірасындағы алынған 4-тен 3 түбірасындағы алынған 4 көрдіңіздер ма? Алу болса қосуын береміз. Қосу тұрса А қосылған ба жай түбірде. Онда А алынған бұны береді екенбіз. Енді алын мен алын көбейтейік. 3 түбірасындағы қосылған 4 бөлімінде 3 түбірасындағы алынған 4 3 түбірасындағы қосылған 4 көрдіңіздер ма? Алынған 3 түбірасындағы қосылған 4 3 түбірасындағы алынған 4 яғни 3 түбірасындағы алынған 4 көрдіңіздер ма? Мына А алынған бы, А қосылған бы қандай формула болды? А квадрат алынған бы квадрат. Яғни 3 түбірасындағы қосылған 4 алымы тұрсын бөлімінде. А алу бы, А қосу бы. Ол қандай формула? А квадрат алынған бы квадрат. А квадрат деп отырғанымыз біріншісі міне. Біріншісінің квадратынан не шығады? 3-тің квадраты 9, 9 мен 2-ні көбейтсек 18. Көрсет десеңіздер 3 түбірасындағы квадратты айтатын болсаңыздар 3-тің квадраты 9, түбірасындағы 2 шығады 2, 9, 18.
Alınğan ikincinin kvadratı ne? 16. Alınğan. Tura ikinci de tura solay bolat. 3 tubrasında 2 alınğan 4. Asta 18 alınğan 16. Gördün mü? Eke oksas. A kosulan bu. A alınğan bu. A kvadrat alınğan. Bu kvadrat bolat eken. Endi 18'den 16'na saq 2. 18'den 16'na saq 2. Ortak bölüm oksas. 2'ni jazamız. 3 tubrasında 2. Kosulan 4. Alınğan 3 tubrasında 2. Mine? Alu, alu min alu, kosulgan 4 bolat. 2 u kıskaradı. 4 ke 4 olsak 8. 8 de 2 ge bolsak bizde 4 degen javap çıkadı eken. Bu bizde 2-nji eseti. Küp tubrasında 5 kosulgan küp tubrasında 2 deydi. Bu bizde 3-nji esep eken. Tak, endi bunu kutlu üçin ne istemiz? Küp болатын болса küp 4 формуласына салуга тырысабыз. Яны küp 4 формуласы калай жазылат билесиздер ма? Яны а кошулган б а квадрат алынган а б кошу б квадрат бизге нени береди? А küp кошулган б küp деген береди. Бизде формула küp 4 формуласы. Сиздер күчлеп туруп жаттап алды деп сенем. Энди орындай карайык. Küp кутулуу үчүн. Мына кутулуу үчүн. Бизге карайык. No, A'nın orunda tur, no, bunun orunda tur. Kutluşun akıp, kosulan bu küp formalağa keltiru kerek biz. Yani, endi bulay yazayın. Bul A'nın orunda, bunun orunda. Bul kutluşun bulay bolu kerek. Tübrasında 5'nin kubu bolu kerek, küp tübrasında. Kosulan küp tübrasında 2'nin kubu bolu kerek. Sonda, na küpben küp kıskaratta, na küpben küp kıskaratta, sonda bul tübrden kutladı. Sol siyaqta, onda A'nın orunda ne türüken? Küp tübrasında 5 tur anı orda mine. Osılay boluşun A. Buna o yerde turganımız bizde B. Küp tübrasında 2 B'nin orında tur. Körmüzler mi mine? A'nın orında tur, B'nin orında tur. A kvadrat deydi. Yani A kvadrat degemiz tübrasında 5'ti kvadrattaymız. Dürüst ba? Kvadrattağan kezde işin kvadrattaysak boladı. Yani küp tübrasında 5'in kvadratı kança? 5'in kvadratı 25. Küp tübrasında 25 alınğan. Ekeun köbeytemiz. Küp tübrasında 5. Ey alınğan ekeun köbeytimiz. Amen bunu. Köbeytu küp tübrasında 2 desek, ekeu köbeyse küp tübrasında 10 boladı. Ekeun tübirleri oksas bolğandan keyin köbeytiledi. Yani küp tübrasında 10 ya kosulğan kvadrat. Ekinçinin kvadratı, bunun kvadratı. Küp tübrasında 2'nin kvadratı. Bul işin kvadratı dey salamız. 2'nin kvadratı. Küp tübrasında 4 bulatken dürüst ba? Münderge yazalımız küp tübrasında 4. Tek formala bop çatıken görünüz mü? Tüsünüktü ma ballar? Yani karek şimdi bir yerde. Yerasına kukuşkene. A, B degen söz. A, B. A kvadrat. Alıngan A, B. Kosu B kvadrat. Ol A küp, kosulgan B küp bop aşılar. Aşılgan kese karanızlar. 3 ben 3 ketedi. 5 şıgadı. 3 ben 3. Ya küp tübrede ketedi. 3'ün küp tübrasında 2'nin kubu bolatta 3'ün 3 ketedi de 2 çıkadı. 5 2'nin kosak 7 çıkadı eken. Endi qarayıq. Bizge mina jerde bar ma? Bar, berilgen. Ya? Endi ne jok bizge? Mina jerde jok. Ekinci müşesi jok. Yağni erasaqın kuluşun berilip tur, onda biz ekinci jazamız. Yağni alımın bölümünden neni köbeytedik ekenbiz? Küp tübrasında 25, alınğan küp tübrasında 10. Kosulgan küp tübrasında 4 degende alım men bölümüne köbeytemiz. Küp tübrasında 25, alınğan küp tübrasında 10, kosulgan küp tübrasında 4. Kördüñizder mi? Alım men bölümüne tuura bolsun köbeytin. Sonda mınağan oksadı mı? Oksadı ya. Ol mınağı nege teñ eken? Teñ mınağan teñ. Bul 7ge teñ eken. Yağni alım men alım köbeytemiz. Sonda bulay şağat. Küp tübrasında 5, küp tübrasında 2 köbeysek. Küp tübrasında 25 alınğan küp tübrasında 10 kosulğan küp tübrasında 4 alımın yazıp alayık. 7000 köbeytemiz sonda 7 jakşan içinde küp tübrasında 25 alınğan küp tübrasında 10 kosulğan küp tübrasında 4 degen javap çıkar. Ya bul jıynaqtasa nege teñ eken? Jıynaqtalsa körüñizder mi mağan teñ? Ol nege teñ eken? 7ge teñ. Akep 7'ni koyamız. 7 bul 7ge teñ degen söz. Çınmasızlar mı? 7'ye teñ. 7 küp tübrasında 25 alınğan küp tübrasında 10 kosulğan küp tübrasında 4. 7'ye 7 kaytedi.
Kıskarası sonunda bizde cevap çıkadı eken. Köp tübürasında 25, alıngan köp tübürasında 10, kosılan köp tübürasında 4 degen cevap bizde çıkadı eken. 5-ci sepke toktalayık. 5-ci sep 1 bölüngen köp tübürasında ne bilgin 49, alıngan köp tübürasında 35, kosılan köp tübürasında 25 dep beripti. Ya İran sınavdan kutlu gerek. Al endi İran sınavdan kutlu turalı tağı da aytıp kedeyin. Bular küptör formulasına geldi. Bul 7'nin kvadrat degen söz ko, mınau 5-tiki. Yağni jazatın bolsaq bul bizde bulay keledi eken. A kosulgan b. A kvadrat alıngan alıngan ne alı go. Alıngan a bu kosulgan b kvadrat degenge keledi. Ol bizde a küp kosulgan b küp degen formula. Koyayık orındarına ne berilgen eken? Birincide bize ne berildi? Köp tübürasında 49 degen 49 degen 7'nin kvadratı köründür mü? Ya alıngan abı degenimiz bular köp tübürasında 35. Bular 7'nin kvadratı bizde. Köp tübürasında 35 degenimiz 7 men 5'nin köbeytindisi. Kosulgan tübürasında 5'nin kvadratı degen söz. Köp tübürasında 5'nin kvadratı degen söz. Köründür mü? Belip durma mine. A kvadrat алынган 2 абы 2-нин көбөйтүнсү. 2 абы кошулган бу квадрат берилип тур. Бизге не жок, а кошулган бу жок. А дегенибиз көп тубурасында 7 кошулган көп тубурасында 5 жок. Яны көп тубурасында 7 дегенибиз а бу үткөн а квадрат кой. Жок бизде бул жетпей тур. Түшүнтүмө? Бар экен мине. Бар. Не жетпей тур экен? Бизге жетпей тур экен ал мен бөлмө көп тубурасында 7 кошулган köp tübürasında 5 jetpey tur eken. Alımına da bölümde osılay jazamız. Köp tübürasında 7 kosulgan köp tübürasında 5 teng. Ya barlığı jinalsa ne boladı eken? Barlığı jinalsa bizde küptör formulası, yani a küp birincinin kübü 7 kübü kosulgan b küp ikincinin kübü köp tübürasında 5 teng kübü. Tüşüntü mü? Endi karayıqşı. Küp pen küp kesse ne kalat? 7. Ekincide küp pen küp kesse 5. 12 çıkadı eken. Kördüngüzbe ma? Mınau biz tavıp alganımız. O nege teng eken? 12'ye teng. Onda mına turgan men mına turgan bizde oksas onda nege teng deñiz? 12'ye teng. 12 küp tübürasında 7 kosulgan küp tübürasında 5 degen söz. Tüşüntü boldu ma balalar? Onda biz 6-esepke ötöyük.